Біз қазір мынакей Алтай жерінде тұрамыз. Келесі қой деген көлдің аты. Төлес деген көлден ұшып келдік. Бұл мынау тоудың аты, мына көкбаш. Мынау көкбаш дейді екен. Тоуды көрсіңіз? Тоуды. Мынау тоуды, көкбаш. Ұшу көкбаш деген жерде, мынау көкбаш деген мынау жай екен. Бұл жай. Бұл осы баяғы бронза ғылымынан бері келатқан ата-бабаларыбыз, қырғыз ата-бабаларыбыз, скиф ата-бабаларыбыз осы жерде қойылған екен, осы жерде қойылған екен. Осы жерде Құран оқыдық. Чулшман деп қойды екен мұны қазіргі немеде. Қандайсыздар көп-көп жайда жатқан деп қойса керек та. Осы қырғыз елі осы жерден қырғыз, сұлу қырғыз қағанатын құрып тұрып, анан кейін чоң осы дүние жүзіне білінген. Осы ата-бабасын жатқан жері жайлы болсын. Көпті тілеген үміттің күндері бар деген үш жүзін ашсын. Оқмыш осы жерде қойылған екен. Бұл тоғызды да көрсетті. Тегіп тұр ба. Теге жақта құды жағына жаңа төлес деген жерден түсіп келдік. 32 градус ыстық. Мұндай шығарасаң бір көлде тұрғандай сезесің де. Көлдің ыстық көлдің бір жайлы орнында тұрғандай сезесің. Біздің ата-бабаларымыз, ене апаларымыз илгертен түйелік қырғыз деген атыбызды өшірбей қайсыл жерде жатпасын, қайсыл заманда ұшыл біздің дүниеден кетпесін. Ұшы ата-бабаларымыз, ене апаларымыз жатқан жерлер жайлы болсын. Амин. Елбасы тыныштықта болсын, бүгіндікте болсын. Вот река Катунь. Это место сейчас называют Манжурок. А дословно, оказывается, это вышло тюркского слова. Мен жүрек. 800 тысяч лет назад в Сибири начала поселяться тут Алтай. Очень древняя тут вот, Варинская стоянка. Архаичная форма древних орудий. Ну, очень, кстати. Да. Лесные народы, вот это наши были. Это наши, это наши лесные народы. Здесь пользуются. Руническое письмо. На земле лучшего из людей несчастье пригибает. На земле коричневый жеребец. На небе быть ослепленным. Шавселенная. И на лугу. Видишь?